Үй жинаймын. Үй жинаймын да, сосын тамақ істеймін. Достар, мына жаңалықтарда жүр ғой, Ерке Есмахан дым істемейді екен үйінде, үй шаруасына жоқ екен деп. Бірақ негізі мен сіздерге көрсетпеймін ғой Инстаграмға. Негізі мен таңғы 6-да тұрам. Неге күлесіңдер? Тихо. Сосын кір жуам, кешегі жиналып қалған кірлерді қолмен жуам. Қолмен жуам, содан кейін осы мамалар жаққа келемін, маманың киімдерін жуамын, жиналып қалады. Жеңгелеріме көмектесемін, тамақ істеймін, үй жинаймын. Үйде андай полды бүйтіп, дауыстарың шығарып күлмеңдерші, мен түсіріп жатырмын ғой өзімді. Достар, сосын ыдыс жуғанды жақсы көремін мен негізі. Ыдыстар ана үйіліп, жеңгелеріме айтамын: «Ыдыстарды қоя беріңдер үйіп, мен келгеннен кейін өзім жинап тастаймын жуып», — деп. Сосын анда санда аула сыпырамын, су шашып, маманың жаңағы орамалдарын әдемілеп, анда жиектерін кестелеп тігем, моншақтап. Негізі қолөнер жақсы көрем, бірақ оның бәрін енді Инстаграмға сала бермеймін ғой сіздерге.